Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ақтауда планшет құрастыратын зауытқа қатысты сот үкімі шықты. Каспи Электроникс компаниясы директорының орынбасары алаяқтық жасады деген айыппен 6 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот жазасын жалпы режимдегі колонияда өтуге және мүлкін тәркілеуге үкім етті. Осы іс бойынша сотқа тартылған Каспи әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы төрағасының орынбасары да қызметтік лауазымын асыра пайдаланған деп айыпталып, 3 жылға сотталды. Бірақ рақымшылыққа ілінуіне байланысты жазасын өтеуден босатылды. Ақтауда 2011 жылы индустрияландыру бағдарламасы бойынша ашылған зауыт күніне 280 планшет пен 100-ден астам монитор шығарады деп жоспарланып, облыстағы барлық оқу орындарын техникамен қамтуы тиіс болатын. Сөйткен кәсіпорын мемлекет қазынасына 200 миллион теңге шығын әкелді. Планшет пен теледидар құрастырмай, Қытайдың дайын өнімдерін Қазақстанда жасалды деп көрсетіп, Аққу маркасымен қайта сатқаны анықталды. Павленко Александр Владимирович, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 24-ші бабының 24-те 177-ші бабының 4-ші бөлігінің Б тармағымен сотталды. Оған 6 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Каюпов Ерғали Елусезович 307-ші бабының 2-ші бөлігімен Қылмыстық кодексінің 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Бірақ та Қазақстан Республикасының 2011 жылға рақымшылық жаза несіне заңына байланысты ол жазадан босатылды.